Молдаван. Молдаван ұлтыңыз. Иә. Аты жөніңіз? Наталья. Наталья. Сейсенова Наталья. Сейсенова. Мына жақта жұмыс жасаймын. Амбулаторияда Иә, старшысыз. Амбулаторияда, иә. Төрт балам бар. Күшті. Бір балам енді ерекше балам бар, бір балам. Бір енді бір студент балам. Шүкір, енді ондай реніш, ештеме жоқ. Жұмысымыз бар. Әйтеуір нан тауып отырмыз, әйтеуір, шүкір. Тыныш, еліміз тыныш. Жасыңыз нешеде? Ойбай, 45-ке толамын, 45. Біздерге мейрам болса, ол демалыс деген сияқты болды. Демаламыз әйтеуір, уф, бір күн болса да әйтеуір. Ата анам ба? Анам 79-жылда Қазақстанға келген Молдавиядан. Мына нені уақытында, целинаның уақытында. Соның уақытында мына жерде Восток деген ауыл бар. Көктөбе дей ма қазір ол? Баяғыда Восток деген жер. Сол жақта тұрдық біздер. Орыс мектеп бітірдім. Балдармен, иә, балдармен қазақша сөйлеп үйрендім. Қазір Күйеуім қазақ. Иә, күйеуім қазақ, Шалқардікі. Шалқар. Жақсы, әйтеуір, сыйластық жақсы бәрі. Дұрыс.